Әйгілі көріпкел қажетті жер сілкінісі туралы айтты. Табиғатпен ойнамаңдар. Танымал қазақстандық шаман әрі көріпкел қажетті Ахметжанова жер сілкінісі туралы айтты. Жер неге сілкінеді? Жер бетінде надандық көбейген кезде сілкінеді. Жер барлық жамандықтан өзін тазарту үшін адам өзін сілкейді ғой, дәл солай сілкінеді. Сондықтан да жер ананы сүю керек. Қазақстанда соңғы жылдар өте ауқымды экологиялық қылмыстар орын алды. Бұл жайлы экологтар дөндемей отыр. Адамдар да байқамайды. Барлық орманды шауып тастады. Барлық ақбөкендерді атып тастады. Қасқырларды да. Осының бәрі белгі. Табиғат әлі де бізді сүйеді. Яғни жалпы адамзатты. Бұл оның бізге берген белгісі. Жақында 5 балдық жер сілкінісі болды ғой. Бұл бірінші белгі. Егер екінші белгісі болар болса, ол одан қатты болар анық. Сондықтан айналайындар. Табиғатпен ойнамаңдар. Мен мұнан айтқым келеді. Жалпы адамзат үшін ең қауіпті жыл 2025 жыл және 2033 жыл. 2025-2026 жыл бұл жалпы біздің тымыды елдер үшін оңай уақыт болмайды деді танымал қазақстандық көріпкел Кажетта өзінің инстаграмдағы парақшасында. Танымал көріпкел Кажетта бұған дейін берген бір сұхбатында былай айтқан болатын. Егер жер бетіндегі барша адамзат өзінің агрессиясын, ашу-ызасы мен қорқынышын тимайтын болса, алдағы 20 жылда жер бетінде сұмдық табиғи апаттар орын алуы мүмкін. Мұндай нәрсенің болмауы үшін адамдар позитивті ойлау керек. Ұрыскер жағдайын болдырмай, әр нәрсені сабырмен шешіп, агрессиясыз бір шешімге келуді үйрену керек. Медитация жасап, дұға етіп, бір-бірімізге көмектесіп, қайырымдылықпен жиі алысу керек. Барлығымыз жер ананы аялап, экологияны, табиғатымызды бағалауымыз керек деді. Құрметті көрермендер, қазіргі уақытта үрейге бой алдырмай, қауіпсіздік шараларын естен шығармай, тек үкіметтік ресми ақпараттарға сенуге шақырамын. Апат айтып келмейді. Апаттың болуы болмауы ол адамның қолындағы дүние емес, жаратқанның, жер ананың қолында. Сондықтан да мұндай қорқынышты апаттар елімізден аулақ болсын деп дұға етейік.